Өңірдегі өзекті мәселелерді көтеріп, Бұқараның базынасын билікке жеткізу мақсатында өздеріңізбен қайтаға ұштық. Мұқым елдің мінберде көтерілмей жүрген мәселесін біздің көзқараста сараптаймыз, ал сіздің көзқарасыңызды бәлкім өзгертуге тырысамыз. Өйткені ақымақ адам ғана өз көзқарасын өзгертпейді деді емес пе? Армысыз құрметті көрермен, эфирде көзқарас бағдарламасы, студияда Перизат Қуатқызы. Әуелі әлқисса. Тәуелсіздік. Бабалар аңсауы, ұрпақтың қолы жеткен киелі кезең. Биыл еліміз егемендіктің 29-шы жылын тойламақ, ал бүгінгі бейбіт күнге біз қалай жеттік? Алаңда қасқан ығылғанша қайсарлық көрсеткен қазақ жастарының жеңісі бүгінгі ұрпаққа тыныш өмір сыйлады. Олар егемендікті елге қыршын қиылған өмірлерімен тарту етті. Қандай да болмасын, мерекенің мейрам мен тойдың ең құдіреттісі тәуелсіздік күні. Ал тәуелсіздік құрдастары деген ерекше атқа ие жандар қандай белестерді бағындырды? Нендей жетістіктерге жетті? Еліміз тәуелсіздіктің бесігінде тербелгелі 29 жыл. 29 жыл ішінде Қазақстан етек жеңін жиып, шекарасын бекітіп, өз алдына дербес сайырлы ел болды. Бұл атадан келе жатқан ұлы жеңістің жемісі. 1991 жылы 16 желтоқсанда егемендігін алған еліміздің өз президенті, ұлты мен ұлысы, салты мен дәстүрі, мәдениеті мен экономикасы болды. Бұл орайда тәуелсіз болғанымыз бен туымыздың төмен түспей мәңгі көкті қалықтап тұру үшін халыққа қалтықсыз еңбек еткен тұңғыш президент, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ерен еңбегін айту азаматтық борышымыз. Желтоқсанның желі мен ызғарына қарсы тұрған жастардың жалынды рухы мен еріктерінің арқасында шаңырағы биік, керегесі кең мемлекет болып қалыптастық. Кеңес билігіне наразылық көрсеткен жастарды қаһарлы империядан сескендірмеген күш азаттыққа деген аңсау екені сөзсіз. Алаңда қасыққаны қалғанша қайсарлық көрсеткен қазақ жастарының жеңісі бүгінгі ұрпаққа тәуелсіздігіміздің 29-шы жылын тойлау бақытын бұйырыпты. Бұл уақытта еліміз қандай белестерді бағындырды? Нұрдәулет Асанның материалы. Толы кезеңде құйтырқы заманға қарсы тұрған жалынды жастар сын сағатта тайсалмай, өз мүдделерін қорғап, ел болашақ үшін азапты алаңға аттанды. Қызыл қызғалдақтарымыз қыршынынан қиылды, саңлақтарымыз ақтық демі қалғанша төтеп берді. Тәуелсіз ел болу жолында өздерін құрбан етті. Бірақ біз ұлт болып бостандыққа шықтық, азат болдық. Қазақстан деп аталатын кең байтақ даласы, көк байрағы мен елтаңбасы, әнұраны бар елге айналдық. Иә, тәуелсіздік ащы термен келген тәтті жеңіс. Төгілген қанның, өлмеген жігердің отымен келген ұлы күн. Қазақ халқының егемендікке ұмтылған қадамы сәтімен жүзеге асып, дүниеге жаңа мемлекет, тәуелсіз Қазақстан Республикасы, дербес қазақ елі келген сәт қазақтың жанында қалды. Егер оның бәрін суреттеп айтып жатып өте ауыр, қиын, іштегі ашу, ыза, халықтың талай жылдан қордаланған ұлттық мәселеге байланысты, қазақ неге өзін өзі басқармайды, құрып бара жатқан тіліміз, осылардың барлығынды әркімнің жүрегінде бұйығып ұйықтап жатқан сезімдер сол күні оянып кеткендей болды. Бір үлкен теңіз тасқын кәдімгі бір ағытылып кеткендей болды. Нұрсұлтан Назарбаев 1990 жылдың ақпан айынан бастап Қазақ ССР жоғарғы кеңесінің төрағасы, әрі Қазақ ССР коммунистік партиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы қызметтерін қоса атқарды. Қазақстанның тағдырын өз қолына алған ұлт көшбасшысы 1991 жылдың 16 желтоқсанында бабаларымыздың арманына айналған Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін бүкіл елге жариялау бақытына ие болды. Иә, бұл көптің көңілін тәнті еткен жаңалықтардың бірі еді. Алайда
тәуелсіздік алдық, енді оны қалай сақтап тұрамыз деген сауал. Көптің көкейін күптеткен тағдырлы уақыт еді. Жылт еткен азаттықтың ұшқынын жалынға айналдыру, ұлттық борыш болса, оны сөндіріп алу, тарихи қылмыс екенін елде, елбасы да түсінді. Сөз жоқ, сол жылдары тіршілік кешкен азаматтарға болашақ ұрпақтың алғысы шексіз. Тәуелсіздік біздің елімізге ащы термен келген тәтті жеңіс. Біздің іргесі берік қаланған мемлекетіміз еліміздің жастарының болашағы жарқын болу үшін барлық жағдайды жасап жатыр. Тәуелсіздік атадан балаға қалған үлкен мирас, мұра деп білеміз. Бүгінгі таңда біз енді тәуелсіз мемлекеттің жас ұрпақтары болғаннан кейін біз осы тәуелсіздікті алып келген сол 90 оқиғасына қатысқан ата-апаларымызға үлкен рахметімізді айтамыз. Сенемін деген жастарға барлық жағдай жасалған. Бұл әрине бірінші елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың және тәуелсіздігіміздің арқасы деп білемін. Тәуелсіздік қастерлі ұғым. Оған жету барда оны мәңгілік етіп ұрпаққа аманаттау бар. Елбасының тәуелсіздік толғауында да еркіндігіміз бен елдігімізді, өрлігіміз бен теңдігімізді мәңгіту идеясы басты назарға алынған. Қарапайым халықтан бастап, қоғам қайраткерлеріне дейін бұл толғауды тыңдап толқығаны рас. Сол аға буындардың арқасында кешегі сонау ата-бабаларымыздың, одан кейін алаш зиялыларының аңсаған армандарына, яғни ұлт азаттық қозғалыстарының ұйытқысы тікелей, дегенмен тіке қол жеткізуге ұйытқы болған осы аға буындардың еңбегі. Бүгінде енді 90-ға елімізде жаман көңіл бөліп атқан жоқ қой, мысалы елбасымыз өзінің толғауында да ұлт мәселесіне 90 оқиғасын ерекше назарға алады. Жалпы тәуелсіздік алғаннан кейін дербес мемлекет ретінде халықаралық аренаға шықтық. Әрине бұл қазақ халқы үшін қуантарлық жайт еді. Сонымен қатар жыл өтісімен, яғни 1992 жылы 2 наурызда Біріккен Ұлттар Ұйымына қосылдық. Халықаралық валюта қорына, халықаралық реконструкция және даму банкіне, дүниежүзілік банктің халықаралық даму ассоциациясының инвестицияға кепілдік беретін көпжақты агенттіктің, инвестициялық таластарды шешу жөніндегі халықаралық орталықтың, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мүшесі атандық. Бұл өзгерістер халықтың сенімділігін арттыра түскені рас. Бұл әрине алдымен елбасының сындарлы саясаты мен халықтың ауызбіршілігінің арқасында жеткен жетістіктердің бірі. Ал енді осы кездердің ішінде шынымен де бұл жерде біз Назарбаев Нұрсұлтан Әбішұлының үлкен еңбегін айтуға болады. Бір өте бір қиын кездер. Біз енді ол кезде осы сендер қатарлы жастар болдық. Шынымен магазинге келгенде магазинде дым да болмайтын. Осы ол бір ғана бізде емес, бүкіл бұрайғы Совет тұрадағы тараған кез сондай болды. Мен сонда бір жұмыс сапармен первый Московский государственный почтовый завод деген бар, сонда бар ғой Москваға. Сол магазинге кіріп колбаса алайын десем, маған талоныңыз бар ма дейді. Мен Қазақстаннан келдім ғой, қайдан менде талон? Бір кемпір өзінің бір жа 1 килограммдық талоны колбасаны маған берген. Сондай бір қиын кездер болды. Міне сол кезде осы біздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлының дұрыс бағытының арқасында Қазақстан өзінің егемендігін қалыптастырды. Егеменді, тәуелді, дүниежүзінің белгілі ел болып қалыптастық. Әрине, тәуелсіздік алғаннан кейін халықтың тұрмыс тіршілігі жақсы бола қойған жоқ. Бірақ уақыт өте келе ел экономикасы жыл санап артып, халықтың әл-ауқаты едәуір жақсарғандығы белгілі. Бүгінгі Қазақстан экономикасы мығым, саяси ахуалы тұрақты, қоғам дамып, тіршілік жақсарған. Әлдеқашан қалыптасқан мемлекет бейбітшілік пен келісімді нығайтып, этносаралық татулықты сақтай білген ел. Бұл ретте тәуелсіздік біздің барлық жетістіктеріміздің негізі. Демек, бұл азаматтығымыздың ширек ғасырлық мерейлі жылын мерекелеу барысында әрбір қазақстандықтың жүрегінен нық орын алуы тиіс. Тәуелсіздік жас мемлекетіміз үшін біртұтас ерліктің, ынтымақтастық пен татулықтың, сонымен қатар өткенге деген тағзымда, салауат пен болашаққа деген сенімді үміттің мерекесі. Ендеше бар елдігіміздің бастауы болған тәуелсіздігімізді бағалап ардақтай білейік. Нұрдәулет Асан, Сұлтан Жорабай, Көзқарас. Будандықта қалған қаймана қазақты азат ету жолында халық басына не келіп, не кетпеді?
Қазақ халқы 300 жыл бойы отарлау саясатының тегеурінді тепкісін көрді. Сол 3 ғасыр ішінде саңлақтарымыз азаматтық үшін империяға 300-ден астам ірілі ұсақты бас көтеріп, қарсылық білдірген. Хан кенеден басталған күрестің нүктесі Алматыдағы Желтоқсан көтерілісінен соң қойылды. 20,000-нан астам қазақ жастары дүниені дүр сілкіндіріп, егемендікті елге қыршын қиылған өмірлермен төгілген қанмен тарту етті. Тәуелсіздіктің тамыры да, мағынасы да тереңде. Бүгінгі азаттықтың түкпірінде ғасырлар қойнауынан мен мұндалаған бабалар арманы, Ақтабан шұбырындының қасіреті, бұдандықтан жапа шеккен халықтың мұң мен зары. 86-ның желтоқсандағы шарқырған боздақтардың жан айқай жатыр. Бүгінгі бағымыздың себепкерлері міне осылар. Тәуелсіздіктің ақ таңының шуақ шашқанына биыл 29 жыл аз уақыт емес әрине. Осы аралықта желтоқсаншылар бастан өткен оқиғаларын жадында ұстады. Ал бүгінде жас ұрпақ оларды қаһарман деп таниды. 1986 жылы қазақ жастарының биліктің шешіміне араласа бастауы өз талаптарын қоя білуі еркіндіктің шалауын желбіретумен теңеді. Қазақ таласын, қазақ басқарсын деген жастар жайында Әсел Ишанбек баяндасын. Мәселе ол қайлықтың тұрғанды емес. Мәселе үкіметке берілген, партияға берілген адам басқарса бізді. Сонда деп түсінем мен. Қазақтың партияға берілген адам жоқ, үкіметке берілген. Әрбірден кейін партияны қазақ басқармайды ғой. Қазақ болу керек болды. Геннадий Васильевич, были ли жертвы? Не было. Кроме того, что публиковано, никаких жертв не было. Желтоқсан оқиғасы қалай басталды? 86 жылдың 16 желтоқсаны. Қазақ халқының пікірмен санаспастан Мәскеудің тағайындауымен Қазақстан Компартиясының бірінші хатшылығына бұрын соңды қазақ даласына аяқ баспаған Геннадий Колбинді қояды. Ел тіршілігінен бейхабар жанның ел басқаруына наразы халық бейбіт түрде алаңға жиналады. Алайда өктемшіл билік жастарға аяусыз тиді. Қазақ жастарының өз елінің құқығын қорғай шыққан көтерілісі асқан қатыгездікпен аяқталғанына биыл 34 жыл толды. Қыршын кеткен боздақтар мен 16-17 жасқа аяқ басқан өрімталдардың бұрымы, суық солдаттардың білегіне оралып таяққа жығылып, қытымыр аязда шашқан суық судың астында қалды. Сол азаттыққа енді бірі өмірін берсе, енді бірі денсаулығын берді. Еткен ерлік еш кетпеді. Дегенмен ол оқиға желтоқсаншылардың жадында күні кеше орын алғандай болып тұрады. 17 күні бізді лекцияда институттың партия комитетінің секретарлары, декандар келіп, бізге сабақтың болмайтынын үйге қайтатындар мәлімдеді. Сол жерде айтып үлгерді олар, алаңда басбұзарлар, оңбағандар, жұмыссыздар алаңда жүр, сендер оларға қатыстарың болмасын, сендер тып-тыныш үйлеріңе қайтыңдар, әлде бұлдай болып жатса жауап бересіңдер, институттан шығасыңдар. Сабақ бүгін осымен тоқтатылды деп, сағат 8-де басталған сабақты сол 9-дың айналасында тоқтаттық. Сол кездегі жастардың толқуы, олардың мынау ар намыс үшін таза жүректерімен, таза көңілдерімен елден, үкімет бастарынан сонау Москваға дейін талап етіп отқан ойларында ешқандай жамандық жоқ еді. Бірде бір бұзақылық, бірде бірінің қолында не басқа бір қару, ондай заттар болған жоқ. Қолтық тасып тұрып, барлығы мындай бір-бірін қолтық тасып тұрып, алаңда 16 күні тек қана толқып
мынау теңіз қалай толықса, сондай толқумен менің Қазақстаным мен Алатау әндерін шырқап тұрды. Жастар бағанағы әр халыққа өз көсемі, Қонаевты бізге көрсетіңдер деген ұран менен бағанағы сүйерде сол жастармен бірге болдық. Алтын күн аспанын бағанағы қазіргі кезде өзіміздің бағанағы әнұранымыз болып тұрған әндерді айтылды сүйерде. Сол жерде болып, қаншалықты аяғымыздың астындағы қар мұз болып қалғанында байқамаппыз. Қараңғы түсе басаған кезде сол жердегі жастар айтты, тарамаймыз, кетпейміз. Бұл оқиғаны аяғына дейін көрсету керек. Өз халқымыздың, өз еліміздің, өз ұлтымыздың көшбасшы болу керек деген бағана ұранменен тұрдық. Сол жақтағы алаңда көтеріліс болып жатыр. Біздің қыздарды, жас қыздарымызды ұрып жатыр. Осындай көтеріліс болып жатыр. Жиналыс болып жатыр, жиналып жатыр деген бізге хабар келді. Ойымызда ешқандай ой болған жоқ. Біреуді біз барып бір жаңағы төбелес жасайық, я қолымызға бір қару алып барып бір нәрсе қылайық деген ондай ешқандай ойымызда болған жоқ. Сол күннің суығы әлімге дейін менің есімде. Міне биыл 34 жыл өтсе де күн өте суық болған кез еді. Сол сағат енді бір 3-4 шамасы шығар. Сол кезде бір минут сондай кезде бір жиналып әскерлер, солдаттар, милициялар погондарымен осы сапқа тұрып, біз ортада, ортаңғы алаңда тұрып қалдық. Содан енді біз олардан қорқып шығайық десек, енді біз шыға алмай қалдық алаңнан, алаңның ортасында тұрдық та қалдық. Бүгін 16 желтоқсан Брежнев атындағы алаң етін өкізді. Брежнев атындағы орталық алаңда маскүнемдер мен нашақорлар, жастар осындай бүлікшілік жасауға шықты. Соны абайлаңыздар, абайлаңыздар дейді. Орысша, қазақша, орысша, қазақша. Айтқанда енді бір соғыс басталғандай болып кәдімгі осы. Абайлаңдар, енді барма дегеннің әңгімесін келтіргендей болып отырды ма? Анан радионы қалай қойсаң да шығады. Ешқандай арамдықсыз өздерінің аңғал көңілдерімен шыққан жастарға осындай қиянаттар жасалды. Бұл менің өзімнің көргенім. Ал енді мынау бұл желтоқсан қасіреті бүкіл қазақтың қасіреті болды. Себебі бұл облыстың барлық Қазақстанның барлық облыстарында шарпынбаған жері жоқ. Бір үкілі үміт етіп отқан балаларын оқытып, шоқытып ертең адам болады деп отқан жастардың өміріне үлкен қиянат жасалды. Елінің егемендігін бір табан болса да жақындату үшін алаңға шыққан қазақ жастары, соққыға жығылған қара көздер. Айтып жеткізгеннің өзінде тұла бойды шымырлатады. Оқиғаны бастан кешкендер еліміздің егемендігі үшін барымызды салдық дейді. Мен сол кезде басына мән бермей, андай сөздерді, андай нәрсені көзбен көрген кезде анау қатардан сол ненің қатарына қалмауға отырдық біз. Сонда біздің үлесіміз сол алаңдағы лозунгтарды жазу болды. Әр ұлттың өз көсемі болу керек деген сияқты. У каждой нации должно быть своя вождь деген сияқты. Неше түрлі тақырыпта болды. Солар жазумен қамтамасыз етіп отыр. Әу баста институтта, жатақханаларда, тіпті алаңда жастарға үйлеріне тарқау туралы ескертулер жасалған. Алайда елім деген боздақтар кешігінбейтіндіктерін айтып, соңына дейін баратындықтарына сенімді болған. Бірақ бейбіт түрде басталған шерудің соңы бұлай аяқталады деп ешкім ойламаған. Неге үйге қайтамыз? Алаңға барайық, ел қатарлы бізде көрейік, мемлекетімізді қорғайық. Өйткені Қонаев деген әңгіме сол жерде ашық айтылды. Дінмұхаммед Ахметті орнынан алған жастар соны түсінбей жатыр. Неге түсінбейміз? Түсінеміз. Неге алады? Кімді қойды? Колбин деген кім? Белгісіз адам, түсініксіз адам деп сол алаңға, сол лекциядан алаңға жастарды ертіп алып кетті. Біраздан кейін аналардың жастар дұры бұрып олар артқа қарай қайтқанда тасалап шықтық. Үстімнің алдымның бәрі қан, бірақ аллеяда құлап жатқан жастар көп екен. Оны жігіттер келіп көтеріп алып, Абай көшесін алып шығып жатты. Бірақ мен өзімнің қандалағыма қарамастан бір кіп кішкентай ғана қызды қолыммен алып, мен де Абай көшесін алып шықтым. Одан ары қарай жігіттерге алып кеттім. Шындықты іздеп шырылдаған жастарға өктемшіл билік қырғидай тиеді. Қыздардың шашын жолды итке талатты, ызғарлы күнде су шашты. Қала берді жындыханаға жауап, нашақорлар мен сотқарлар деп айып тақты.
а олар кигендері сол кезде сақадай сай боп, қолдарында дубинка, бастарында шлем, прямо киініп, қалыңданып, өздері немен әскери формамен, мұздай боп киініп тұрған. Біздің қолымызда оларға қарсы еш нәрсе де жоқ, тек қана жігіттер қарды алатта, қармен тек қана қарды солар неғыла бастады. Оғанда біз күш көрсетпейтін едік, олар өздері содан машина бір 3-4, су шашатын машиналар келіп біздің үстімізге тастай, су шаша бастады, үстіміз мұз болды, мұз боп қатып. Қорққанымыздан жылап, шыңғырып жатыр, біреуімізді құлап жатыр, тайып жатыр. Ал құлағандарды солдаттар, милиционерлер ұстап алып, өздерінің бір люди деген осы бір машиналар болады ғой бұрынғы кезде. Қазір де бар ғой енді әскери машиналар. Сондай машиналарға осы салып жатты бірінен кейін бірін. Біреуін сүйреп жатыр, біреуін теуіп жатыр, біреуін алып бара жатыр. Соның бәрін көзіміз көрді. Неге десеңіз, мен ешқандай төбелеске барған жоқпын, ұрысқан жоқпын, ешкімнің біреудің шашынан сүйреген жоқпын, дубинкасына жабысқан жоқпын, біреудің жаңағы мені ұрып атқан, менің қарсы шыққан жоқпын. Өйткені қарсы шығуға маған мүмкіндік берген жоқ. Өйткені неге дейсіз, олар миллиондап қаншама деп, біз мысалға 100 адам болсақ, бізге 2000-дап, 3000-дап адам жабылғанда сен қандай мүмкіндік жасайсың оған? Мысалға деймін ғой. Түнгі 10-11-де сырттан жасақтар келіпті. Бішкектен келіпті. 17-сі күні уже Таңата, Тбилисиден, Красноярскийден жаңағы жетіндер батальоны келді ғой. Аяусыз шаштан жұлып теппеге салатын сол жетіндер батальоны. Олар солар арнайы дайындаған. Қазір баспасөзде жазып жүр ғой. Жаңағы метел операциясы деп. Солақай саясаттың кесірінен құрбан болғандар мен жапа шеккендерге бүгінгі ұрпақ құрметпен бас ет. Елдің берекесі, тыныштық, өткен күннен келген жетістік барды бағалау мен бейбітшілікті ардақтауды желтоқсаншылар былай деп түсірді. Егемендік дегенді аңсаймыз. Егемендік дегенді аңсайды. Оған қол жеткізеді. Және оны қолда ұстап қалады егемендікті. Мінекей қазір қарасаңыз, осы үш дәуірдің де тарихы бар, өзінің тарихы бар. Біз қазіргі уақытта сол үшінші де кезеңінде тұрмыз. Біліммен, еңбек етумен, және осы егемендікке өзінің үлесін қосумен. Еліміздің өркеуіне, өркендеуіне өз үлесін қосумен. Бұл 90 жыл 12 ай әңгіме болды. Бұл қазаққа біткен, басына біткен тарих бұл. Ол оқиға жүзінде қалу керек емес. Тәуелсіздік алғанымызға өте қуаныштымыз. Біздің жастарымыз да осындай біздің үлгілерімізді алып, осындай патриоттық сезімде болса екен деймін. Жастарымыз ешқашанда осындай жамашылықты көрмесе екен. 1986 жыл бұл тарих беттерінде өшпес із қалдырған оқиғалардың бірі бірегейі. 90 оқиғасы қазақ халқының жадында, жүрегінде мәңгілік сақталып қала бермек. Елікпен келген егемендік кешегі боздақтардан бүгінгі біз бен сізге аманат. Ендеше еліміз тыныштықта, байрағымыз биікте болсын. Әсел Ишанбек, Асылбек Жолшыбек, Нұрбол Құстаубек, Көзқарас. Егемен ел атанған Қазақстан үшін қандай да болмасын мерекенің, мейрам мен тойдың тасы тәуелсіздік күні екендігі даусыз. Әрі бұл солай болуы да тиіс. Өйткені қазақтың басынан өткен қасаң тағдырлар тәуелсіздікке ешбір дүниенің жетпейтінін көрсетіп кетті. Бұл күн әсіресе тәуелсіздіктің құрдастары үшін ерекше мейрам. Халқымыз егер жас аралығы 4 жылдан аспаса, құрдас деп есептеуге болады дейді. Ендеше тәуелсіздіктің құрдастары 1991 мен 1995 жылдар аралығында дүние есігін ашқан жандар. Бүгінде олардың алды орда бұзар 30 жасқа аяқ басқалы отырса, кейінгілері шалынды 25 жасты артқа тастамақ. Иә, бүгін біз тәуелсіздіктің төл құрдастары туралы айтпақпыз. Тәуелсіздік құрдастары деген ерекше атқа ие жандар қандай белестерді бағындырды? Нендей жетістіктерге жетті? Арман мақсаттары қандай? Фарида Сейірханқызы тілдесіп біліп қайтты.
бодандықтан бостандыққа бет алған шақта дүние есігін ашқан жандар жайында. Бүгінде елмен бірге өсіп, егемендіктің ақтаңында туған тәуелсіздіктің төл құрдастары 29 жаста. Тарих тілімен айтқанда, жаңыр бақтың жанарында, желтоқсанның ызғары болмаса да, тамырында тектілік пен ата-бабадан дарыған шыдамдылық, өр рух жатыр. Тәуелсіздіктің төл құрдастары биыл 29 жаста. Егемен елмен бірге өсіп келе жатқан олардың арман асқақ, ой азат, керсінше болуы мүмкін демес. Өйткені 1991 жылы туған ел азаматтары бодандықтан бостандыққа аяқ басқан шақта өмір есігін ашты. Ал бүгінде олар бір елдің үмітін арқалаған жастық шақтан, бір отбасының жауапкершілігін арқалаған ана мен әкеге айналып отыр. Тәуелсіздік жылы дүние есігін ашқандардың бірі жаста болса бас болып жүрген Серікбол Берікқожа. Қазақтай азат халықтың баласы, бүгінде облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасының басшысы, екі қыздың әкесі. Еңбек жолын қарапайым дебат клубынан бастаған азамат 24 жасында ең жас депутат атанған. Жамбыл облысы, қазіргі Байзақ ауданы, Ағаділ Суханбаев ауылында дүниеге келдім. Облыстық мына жастар саясаты мәселелері басқармасының басшылығы қызметіне тағайындалдым қазіргі таңда. Мен бір жылға жуық уақыт мемлекеттік қызметкермін. Мен айтамын, тәуелсіздіктің құрдасы ретінде мен елмен өзімді салыстырам. Себебі мен қандай нәрсе жасай алдым тәуелсіздіктің ұрпағы құрдасы ретінде, еліміз қандай жетістікке жете алды деген нәрсеге келетін болсақ, жалпы еліміз неғұрлым өзінің алдына мық мақсаттар қойып, ұлы дала елін қалыптастыру, мынау ұрпағының мақтаныш тұтатын елін қалыптастыру мақсатында 30 жылдықта біз көптеген жетістіктерге жеттік. Тәуелсіздік уақытында дүниеге келген, мынау тәуелсіздікті алған уақыттан бері қарай дүниеге келген жастарымыздың барлығы қазір білімді, білікті, ұшқыр, ойлы азаматтар екендігін көріп отырсыздар. Сен де бір кірпіш дүниеге кетібін тапта бар қалан деген ұлы Абайдың дана сөздері бар. Сол сөздерді мен өзімнің кредом айналдырғаныма біраз жылдардың жүзі болды. Жастар да сондай өмірді кредоны ұстану керек деп ойлаймын. Тәуелсіз Қазақстанның қазіргі таңдағы жастардың қандай кемшіліктері бар деген нәрсеге назар аударғым келеді. Себебі бір шетінен қарайтын болсақ, біздің бір ғана кемшілігіміз бар деп ойлаймын. Бұл жастардың бойындағы өте көп кездесетін, бұл біздің жалқаулығымыз деп елестетем. Сонымен қатар бұл кемшіліктің тағы бір тұсы бар, бұл немқұрайлық. Осы екі кемшілікті біз жоятын болсақ, осы екі кемшілікпен күресетін болсақ біздің жастарымыз, біз не дейді ғой, тез дамудың тетігіне жететін едік. Ал Жұлдыз Күнтуғанова 15 жылдан бері спортты жанына серік етіп жүр. Ол қол күресі бойынша Азияның бірнеше дүркін жеңімпазы. Бүгінде шәкірт тәрбиелеп отырған ұстаз аяулана сүйікті жар. Талай әлемдік додаларда көк туымызды желбіретіп, әнұранымызды әуелеткен нәзік жанды тәуелсіз елдің құрдасы болғанына мақтанады және жауапкершілігінің де аз еместігін айтуда. Халықаралық дәрежедегі спорт шеберімін. Азияның 10 дүркін чемпионым. 20-ға жуық шәкіртім бар. Бір 5-6-ы Азия чемпионы, оның ішінде 1-2-і чемпион мері, әлем чемпионын бағындырған оқушылар. Ең бірінші рет Азия чемпионатында бірінші орын алдым. Ол Индия мемлекетінде Дели қаласында өтті. Сол кезде қуанышымда шек болған жоқ. Пьедесталға шығып, бірінші орынға марапаттауға шыққан кезімде әнұранымыз шырқалып, көк туымыз желбіреген кезде жүрегімде жылылық болды. Алдыма мақсат қойдым. Тек қана сол биіктерден көрінсем екен. Біз қанша шетелдерде болып отырық жарыстарда, ешқандай ел өзіміздің Қазақстанға жетпейді. Жылы туған қазақ ұрпағының қатары тек мықтылармен толысқандай. Бірі ел намысын қорғап жүрген спортшы болса, енді бірі елдің үні, құлағы һәм тіліне айналған журналистер. Осындай төртінші билік өкілдерінің бірі сергек журналист, сезімтал ақын Жанғазы Ахмет. Кең кеудесін таптап өтіп сан тасыр, шерлі дала шерткен талай қан ғасыр, мын дәуірдің мұнын жоқта бақыры, қазағыма орнаған бұл пан ғасыр. Кек кернеген көмейдегін көктіле, тұншыққан зар тәніріме жеттіме, күз күніміз көмілді де көктемге, тізгініміз тапсырылды тектіге,
содан бері төрткүл түгел үздігіп, үміт отын үрлеп, жақты ізгіліп, даламызда қауыз жарып қалампыр, санамызда сылан қақты қызғылып, содан бері қайт оралмай қайдағым, ескен желмен жел біреуде байрағым, намысымды аспан жаққа нақыштап, ағордамыз айғатып тұр айбарын, ағордасы, бағордасы атанған, арай нұрын аямаған атартан, ел басымен етеккен ел болдық, тізгінде ұстап суырылып қатардан. Жер жаннаты жуалының тумасы бүгінде Жамбыл облыс әкімінің баспасөз қызметінде еңбек етуде. Өлеңдері облыстық, республикалық басылымдарда жарық көріп келеді. Түрлі деңгейде жыр мүшайраларының жүлдегері. Жуырда алғашқы жыр жинағы да жарық көрді. Аптал азамат елдің беріп жатқан мүмкіндіктерінің мол екенін айтуда. Тәуелсіздік енді қазаққа тәңірден жеткен тәтті сыйғы. Тәуелсіздіктің құрдасы болу бұл енді үлкен мәртебе емес, мен үшін үлкен жауапкершілік. Өйткені біз тәуелсіздіктің құрдастары елмен бірге өстік, елмен бірге жетілдік, жетіліп келе жатырмыз. Бұйыртса енді сол елдің намысын, абыройын болса бір қисығына, жамауына, жамау болуға, тұрысуға жұмыла жұмыс жасау керек біз. Екі ұлымды да мен қазақи тәрбиеде, отан сүйгіштік, патриоттық тәрбиеде өсіргенді қалаймын. Мысалы қарапайым ғана мысал, мен оларды мысалы еркелетіп, мында елдер олайын алады, онда еркелетуге жоқпын, тек қана батырмын, бахадырмын деп айттым да. Олар да енді біреу еркелетсе, жаным күнім деп балапанды еркелет қылса, мен балапан емес, мен бахадырмын, мен батырмын деп айтады да. Сондай қазірден мен қазақ мысалы ойнатса да супермен болып ойнатқызбаймын, Қабанбай, Бөгенбай болып ойнатқызсам екі балам ше. Олар соған үйреніп қалды. Ол тәрбие деген, мысалы патриотизм тәрбие деген осындай шағын бала кезден басталады деп ойлаймын. Теңіз тамшыдан басталады дейді ғой. Әркім, әр азаматтың, әр пенденің өзінің бір атқарған ісі сол ортасына, қоғамға, еліне бір пайда әкелетіндей тірлік болса, ол дұрыс жолда келе жатыр деп ойлаймын. Осыдан 29 жыл бұрын Қазақстан Республикасы өзінің тәуелсіздігін жариялап, азаттықтың ақ таңы арайлап атқанда дүние есігін ашқандардың бірі Уәлихан Болатбек. Ол қазіргі таңда Жамбыл облысы Жас Отан жастар қанатының төрағасы. Тәуелсіз Қазақстанның қалыптасқан шағын көзбен көріп, сол қалыптасқан елде егемен тірлік кешіп отырған біздің буын нағыз бақытты ұрпақ. Әлбетте, бұл үлкен бақыт қана емес, зор жауапкершілік дейді ол. Жамбыл облысы Жуалы ауданы Белкөл ауылында 91 жылы 16 наурызда дүниеге келгенбіз. Сол ауылдағы Қарымбай Қошмамбетов атындағы мектепте оқыдық 9 сыныпқа шейін. 9 сыныптан кейін осы Тараз қаласына Жамбыл политехникалық колледжіне оқуға түстік. Сол кезден бастап жалпы тәуелсіздіктің құрдасы деген бір ұғымды түсіне бастадық. Өйткені сол кезде осы Тараз қаласында әртүрлі мәдени көпшілік шараларға қатысып жүрген кезде осы 16 желтоқсан деген мерекенің бар екендігін, ол мерекеге ерекше мән берілетіндігін, ол мерекенің сол жылы 91 жылы туылған түлектердің жалпы кішкене басқа жастарға қараған кезде қоғамнан ол кісілерге жалпы көзқарастың басқаша екендігін сол кезден бастап түсіне бастадық. Сол үшін осы қаншама жылдар болды, өзімнің де қызметтегі өсуім, жалпы мемлекеттің де дамуын әрқашан өзіммен байланыстырып отырам. Тәуелсіздік деген ұғымды басқаға қарағанда ерекше өзім түсінем. Өйткені қаншама мемлекеттерді көріп жатырмыз, соңғы елдерде болып жатқан жағдайларды көріп жатырмыз. Бір ғана елбасының шекарамызды бекітіп бергеннің өзі біздің осы күнге дейінгі көршілес бірде бір мемлекетпен қақтығыста болмауымыздың себебі осы тәуелсіз деген сөздің нақты нүктесін қойып бергеніне мен өте қатты ырза боламын. Тәуелсіздіктің қазір құрдастары жалпы енді мақтанып айтсақ болады, осы Жамбыл облыс жастар саясатының бір беделді мүшелері осы дәл осы 91 жылы туылған түлектер болып отыр. Мысалы Шоқан Уәлиханов ағамызды біз бәріміз жас болса да, бірақ белгілі бір еңбегінен үлкен бағаламыз. Мысалы экспедициялық еңбектері бар деген сияқты ғой. Енді мен жалпы бір қоғамға пайдасы тиген азамат ретінде есте қалғым келеді. Әрқашан жастарға да айтамын да, вообще өмірде негізі қоғамға керек адам болу керек. Көп адамның мына өмірге өкпелі болуы айналасындағы достарына немесе бір қоғамға қажет емес адам болып қалу. Содан адам өзінің бойында ондай қасиет, елге керекті дүние болмағаннан кейін оны ешкім қажет етпейді. Сенің бойыңда сондай қасиет болса, сен өзің жақсылық жасауға ұмтылып тұрсаң, сен қоғамға керек адам боласың. Керек адам әрқашан үлкен бір есте қалатын тұлға ретінде қалады деп ойлаймын.
Тәуелсіздік алған жылы өмір есігін ашқандар бүгінде бірқатар белестерді бағындырып үлгерді. Ендігі күні осындай азаматтар мен азаматшалардың арқасында іргетасы сапалы қаланған мемлекетіміздің шаңырағы шайқалмай, тәуелсіздіктің тұғырлы туы мәңгіге желбірей беретініне күмән жоқ. Өйткені азаттықтың ақтаңында дүниеге келген балалық шағын ашық аспан астында өткізген тәуелсіздік құрдастары қазақ деп соғар жүрегіміз барда, әрбір алаш баласының жұмылатын тұсы ешбір тайсалмайтын ісі де осы тәуелсіздік болуы тиіс дейді. Ендеше бірлігіміз бекем болса, тәуелсіздігіміз де тұғырлы болатыны анық. Фарида Сейілханқызы, Асылбек Жолшыбек, Мейірбек Сауранбаев, Көзқарас. Тәуелсіздік бабалар аңсауы, ұрпақтың қолы жеткен киелі кезең. Тәуелсіздік таңбасы таста, қаны қара жердің тамырында жатқан құдіретті сөз. Бүгінге осы, ал біз сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз, амандықта жүздескенше.